жандарыңыз аман болсын. Тыңдарман қауым, алдыңғы сұхбатымызда аруақтың енуі туралы жалпы кішкентай ғана мағлұмат беріп кеттік. Жалпы ата жолының мақсаты әркім өзінің өзін қауым түзету ең бірінші. Сонымен бірге мынау бір бірімізге туысқандық тұрғыда жалпы қазақ ұлтының бір ата бір анадан тараған таныған дәлесінде біз бір бірімізге қуат қосу, бұл қуат қосудың да түрі малдық тұрғыда болады, жандық тұрғыда болады. Малдық тұрғыда қуат қосу деген түр әлі әрі талқылай береміз. Ол ордада және осындай біз зираттау арқылы, құрбандық шалу арқылы өздеріміздің берілген садақа сауаптарымызбенен бір бірімізге осындай бір жақсылық жасауменен байланысты болады да, ал негізінде ең мына құранда айтқан ондай қасиет өте сабырлы, ерекше сабырларға беріледі. Олар жамандықты жақсылықпен кетіреді де, екі арада тұрған нәрсе өзің досыңдай болып кетеді дейді. Бұл аятты енді осы ата жолына байланысты дана болсын меңгеруге болады. Жалпы мына масхаб болсын, мейлі сопылық топтар болсын, бұл аятты меңгеріп оны дәрежесіне жеткізу мүмкін емес. Себебі бұл жерде аруақтардың жетегі керек, бұл алланың қалауы керек. Бұл жердің кейін бір тақуалықтың да тасалықтың да жалпы осы әрбір уақытқа мезгілге қарай сол шындықпен үлесе біліп отыру керек. Қазіргі енді бұл шындықтың бір кені бата менен баста ашылды. Қазір сол батаға әбден машықтанып алды. Соған кейін осы батаны бәрі ұрланды, батаның бәрі үн жоғалды. Үн жоғалғаннан кейін қазір осы әркімнің өзінің көлеңкесінен, айнасынан, яғни мына тағдырында болған бір қателіктер болады, солардың бәрі көлеңке болып бізден бөлініп шығады. Бізден үнемі көлеңке бөлініп тұрады. Сол көлеңкемізді біз бір уақыттарда қайтадан меңгеруіміз керек, немесе оны алла тағаланың өзінің рахметімен, алла тағаланың рахметімен оны жойып отырады. Яғни басқа нұрдан қосып, басқа өзгеше бейнеленіп, өзгелерге ауысумен, осындай бір бірімізге көлеңке ауыстырумен де байланысты. Сондықтан осындай көлеңкелерді біз ақталып өзімізден бөлініп шыққанда қазіргі уақыттарда жаппай жалғау басталып кетті. Осы бұрында болған, қазірде де қазір бұрынғы қателіктерін, бұрынғы жаңағы жасаған бір күнәлерін, соны ашу бір ерекше, сол бір мақтаныш болып кетті. Соны айтып бұл керемет болды, мен қатем тап деген осындай қазір бата өзгерді. Бұнан абай болу керек, бұнан дұрыс бата алмаған дұрыс. Енді құран үнінде жалғанған бұл шындық баталар, бұнда ешқандай бір адамның бір сезімін көтеретін, енді болмаса бір мақтаныш неғылатын, я болмаса жұртты қазіргі баталарда бар айналайын, айналайын деп арқасынан қағып мақтай беретін, ойдан шығарған баталар бар, түйсіктен өзін қолдан қарастырған. Бұл шындық баталарда ол тек қана мынау сөз ғылымын меңгеру, сөз бағуды меңгерген, қазақ сөзінің тілін дұрыс жетік меңгерген шығар түсінікті болады да, ал енді жалпы мынау қазақ тілін дұрыс меңгере алмаған, орысша қазақша сөйлеп я болмаса түсіндіре алмайтындар, оларға бұл бата мүлде түсініксіз. Сондықтан әрине бұның ондай бата бар жерге көп қазір халық келе алмайды, себебі өздері түсінбейді. Сондықтан бұның бірақ бір мама құранда қазір қандай болсын, аққулар болсын, сұңқарларымыз болсын, әуелі құраннан жалғанып дерек алуды меңгеру керек. Яғни құранның үніне жалғанып дерек арқылы бұл да ол жетілген осындай, енді ол да батаның түрі, әркім сырқат белгісін қою, сол арқылы шындықты жасу әрбір аққу сұңқар осымен міндетті түрде айналыса білу керек. Және сонымен бірге маңдайы көзді ашып зікір хал, жанның хал жағдайында зікірге шындық келтіру керек. Қазір бұнымен біз енді таратуға мүмкіндігіміз аз да, бірақ өзіміз осы айналысып жатырмыз астанада. Бірақ ондай жағдайда міндетті түрде алдында айтып кеттім, осыны тақуалық керек. Яғни алланың аясында, алланың қолында өмір сүру керек. Бұл деген сөз ондай үй, ондай зікір салатын үйде ешқандай дәретсіз жүретін адам өмір сүрмейді, дәретсіз ондай жерге кірілмейді. Тіптен бір қолын жалаң ұстайтын немесе жалаң бас жүретін ондай бір отбасы мүшесі болғанның өзінде ол үй толық алланың аясында, нұрдың астында тұрмаса зікірдің қасиеті, зікірдің мына құдіреті ашылмайды. Осыны да ескеру керек. Мұндай меңгеретін әрине аққу сұңқарлар өте бір аз болады, себебі қазіргі біздің
балдарымызды, келіндерімізді осы мынандай заманда дәл осындай тәртіппен жүргізу деген өте бір қиын жағдай. Мен өзім осы алдында аз айтып кеттім, екі рет сынақ болды. Адам өзі бір адам жолын міндетті түрде өзінің тылсымнан екі рет өзің салған көпірін бұзу, қайта салу, бұл адам жолының бір тұрған бір қағидасы. Ауылдың кезінде де осындай баста көпір салынды, оны қайтадан бұзып салуға мүмкіндік берген жоқ. Сосын ауылға сынақ болып кеткеннің өзі де осындай. Сосын тағы да бір осы бұндай жағдайда қазір енді бір қалыпты құранды меңгерген осы ата жолының жазбаларын оқып түсініп халыққа бір уағыз айтылатын осындай былай талантты қасиетті ақуысын қалаларымыз бар, ұл қыздарымыз осындай шыға келеді. Бірақ бұлардың дағы аталарымыз кезінде біздерге ескерткен бақсы бақсыны, жақсы жақсыны жақсы көрмейді деп. Бұл неге дегенде, мұнда қазір адамда бір қасиетті адамдарда тәкаппарлық, мен білемін деген бір нәрсе болады, сосын бағынбаушылық деген болады. Яғни айтқанда, мен өзіме ақпарат берілді, мен енді маған ешкім ақыл айтпау керек деген сияқты осындай бір ой қағидалар пайда болады. Осындаймен жүретіндер көп, бірақ олар да керек. Мейлі осындай өзінің артындағы ерген соң ергендерін тазалықпенен үйретуге, зираттатуға өзінің әруақтарын осындай хабарын жеткізген болса, бірақ ондай мінезбенен, бұндай пиғылмен ешкім өсіп жоғары шыға алмайды. Өйткені әуелектің бір жоғарғы сатысы ата жолының, бұл біз бір бірімізге міндетті түрде біз тәуелді боламыз. Тәуелсіздік деген жоқ. Менің өзім қазір осы алла тағала қаншама осындай нығметін бергенмен де мен өзім осы неге шәкірт болуға ерген аққуларға да сұңқарларға да жалпы осы аян көріп жатқан ата жолында олардың бәріне тәуелдімін. Себебі ауылымыздың кезімізде осындай араны ажыратып жіберіп тек қана осы ауыл өзі ғана біледі, біздің ауылдың қасында жүргендер ғана біз білеміз қандай не біледі деп сырттан келетін ақпараттың көзін жауып тастады да осының сынақтың өзі пайда болуының себебі сол. Сондықтан әулиелік бір тазалық тақуалықтың жоғарылаған сайын мысалы мен қазір бұрынғы жағдайларда қандай нәрсені осы маған белгі беретін, алдында көрсететін, тамақ қай жерден ішуге болмайды, не болмайды, кімнен абай болу керек деген, кейіннен бұлардың бәрі жойылып кетті. Тіптен мен ағашкен адамның өзінде байқап бір сөзін аңғармасам есімдей сезбеймін. Себебі адамда өзінде өрісі қалыңдаған сайын оның бәрі сезімдіктің бәрі ақылға ауыса бастайды. Әне нәрсені де ақылмен шешу керек болады. Сонан кейінгі ол енді ақылға жүгінгеннен кейін енді мен ешкімнің ақылын алмаймын, тек өзімде ғана ақыл бар деген осындай өзін өзін биік санау, өзін өзін көтеру қазір осы ата жолында көп кездесе береді. Бұл өзін адам жылда айтқан адам өзін көтереді, биіктеткен сайын ғиса пайғамбарымыздың ескерткен онда алла оны төмендетеді Құдай, ал кім өзін төмендетсе алла оны жоғары шығарады деген. Сондықтан тағы да бір балдарды көріп періштелер, жас балдар көріп басынан сипап тұрып айтқан екен, сендер Құдай патшалығында осындай болғанша кіре алмайсыңдар деп. Яғни адамда бір періштелік мінез пайда болып бала сияқты не нәрсеге де сене білу керек, аллаға тәуекел етіп өмір сүру керек. Міне осындай жағдайда ғана біз жәннаттан хабарлатын жоғары дәрежеге жетеміз. Сондықтан енді тағы да бір ескертіп кететін еркек пен әйелдің арасындағы осы мейлі қандай ақыл болсын, қандай сақтайтынымыз тәуелділік. Себебі әйел затына біздерден көрі, еркектерден көрі мынау өмірге байланысты, тіршілікке байланысты ақпараттардың бәрі әйел затына беріледі. Өйткені сезімдік тұрады, ол жиілік жермен жалғанып тұрады. Ал енді сол қазір енді еркектер осындай әйел заттар өздеріміз керемет, біз қасиеттіміз деп еркектер жауып тастаң, ол көппен жаланбайды, көптен қосымша қуаттар, шындықтар келмейді. ондай шындықтардың бәрі еркек арқылы келеді. Мейлі қандай ол еркек болсын, тақуалы тазалы болса, еркек халқы қосымша қуаттар түсіп отырады. Яғни біздің жер бетіндегі барлық тіршіліктегі қуаттар мұны екі аралықтарды меңгергенмен де ол оның да өзінің белгілі шегі болады, ол таусыла бастайды. Көптен жұлдыздан қосымша аяттар түсірмесе, көптен жұлдыздан осындай шындықтар түсірмесе, біздің өміріміз мына жандық қуат әлсірей бастайды. осындай жандық қуат, рухтан қуат әлсіреген, жандық қуат әлсіреген қазір осындай отбасылар көп. қанша бала өмірге келтіріп жатқанмен де олардың тегі, қандық тегі әлсіреп кеткен. ал ол қандық тегті көбейту үшін ұрықтан қуат керек. ал енді ұрық тұратын еркектердің жағдайы өте төмендеп кеткен. себебі
дәрет тамашкеннен кейін әйелдеріміздің бәрі осында арсызбаған кез келген жерін сасық испағаннан кейін ұрық тазарып қайттан ол көкке жалғануға қазір бізде мүмкін көп үлкендер қауымы жалпы қазақтың салты жалаңбас жүреді. Жалаңбас жүрген еркектерде бауыр қуаттары әлсіз болады, бауырға әсер береді. Бауыр қуат әлсіз болғаннан кейін өмірге келген ұрпақтарың да өз әлсіз болады, және жалаңбас жүрген еркек ешқашан да мына аянға кітабына жалған алмайды. Міне осындай бұның бәрін меңгеретін, бұның бәрін халыққа түсіндіретін біздің қазіргі жаңа аққуларымыз тазалықта, тақуалықта еркектердің әлдеқайда биік болу керек. Бұрын ата жолының кезінде, ауылдың кезінде осы аққулар әйелдер қалай бастаса, қазір де осы сол заман керек. Біз еркектер кейін ол тазарып бір деңгейге жеткеннен кейін әрине еркек өзін өзі биіктей бастайды. Сосын тағы да бір жағдай, жаңағыдай аруақтардың кірген уақыттарда әйелдердің мінезі өзгереді. Осы уақыттарда міне соны қосымша ақпараттардың да несі жүйесі өзгереді. Әйелдің қызу темпера қызу өзінен шамадан тыс қызыл болып қалған кезде де айтқанда теріс ақпараттар шайтаннан дейді, сезімді ақпараттар көбейіп кетеді. Мінекей бұндай жағдайда әйелдерді тыйым салып отыру керек, ондай неге қосуға алмайды. Осындай әлде де айтыла беретін талай бір кездесіп жатқан бір сауалдар бар. Және біздің көп жағдайда қазір қаншама осы таратып жатырмыз, мүмкіндігімізше жеткізіп ата жолына осы бастар қосып бірлік керек деп осыны таратып жатқанымызбен көп жағдайда үнсіз қалып жатқан себебінің бәрі бір айналып келгенде сол мына біреуге тәуелді болмай мен ешкімге бағынбаймын деген осындай бір жындылық мінездер қазір халық арасында, әсіресе ерлердің арасында көбейе береді. Ал енді мұны меңгере алатындар енді осы көп жыл өзін өзін төмен ұстай білетіндер енді білімге құштар, бұлар ғана аз ғана болады. Сондықтан ата жолының өзінің ішінде қазір осы бірте бірте тағы да топ топқа бөлінетін жағдай келе жатыр. Және бізге келген хабар бойынша қыркүйек айының аяғына қарай ма осы бір екі жарым айдың ішінде мүмкін қазанға қарай ата жолының керуені бұрынғы қалпына түседі. Алдын кезіндегідей жаппай керуен шығару басталады, бірақ бұл өздерде осындай жағдайда бізге ғана ақпараттық тұрғыда болсын, жалпы халықты мына қалай осы өздерінің тағдырын тазарту, өздерінде басында болып жатқан осындай бір қиын қыстаулардан шығудың жолын бір меңгеруде әлі ақсақалдардың өздері меңгермек, қол халықты жетелегенменде бұны айналып баяғыдай сол әрусандықты қайта ата жолының бір беделін төмендетуге ықпал етеді. Себебі әр аққу сұңқар өздерінің тағдырын тазалау шитақтағы жалғану жүйесін және осындай тақуалықты сонымен бірге шындықты, онан кейін тағы да айналып келген тағдырына мына тектілікті жетілдіріп ата жолының мақсаты өмірге біздер ұрпақты осы қауымдар, осы біздің осы бастаған қауымдар өмірге ұрпақ әкелуіміз керек. Біз тектерді нығайтуымыз керек, өзіміз тектерімізді сол жеті ата жетпіс атаға дейін өлім беретінде көбейте білуіміз керек. Оған абай атамыздың айтқан анадан төртеу, атадан алтау туған жалғыз көрі жайымдықтың, яғни сендер бір қуатпен жермен көктің шегінен дейсіңдер деген сондай миғражға көтерілетін еркектер дайында оны айналып келгенде осы әйелдердің үлесінде, яғни қобыланды батырдың кезінде жырда жазатын қырық күндік кембе болды деген атын баптайтын қазіргі еркектердің осындай бір қуат көкке шығатын атын баптау төрт даналық қуат болады. Төрт даналық қуаты кезінде ғұламалардың бәрі айтып кеткен аясында төрт тек бар, жайылған жерге төсектей, аспанда жалғыз әсері бар, бір көз көкке есептей деп сонымен бірге әлі пайғамбарымыздың аясындағы төрт түліктің себебін ешкім тапқан жоқ деген ол қазақ халқында бұның бәрі меңгерілген. Бұл төрт түлік дегеннің өзі әйелдердің бәрі бірдей бір текті болып келмейді. Біреуі алма ағашымен байланысты, біреуі өрікпен байланысты, біреуі анармен байланысты, біреулері жүзіммен байланысты, осындай көп өнім беретін осындай ағаш төрт түрлі ағаштық тектікпен байланысты болады да осы төрт тектік ағашқа бір рухқа қызмет, бір киел еркекке жар болып соған қызмет істеңде соған шыққан тұқымдар, оған шыққан ұрпақтар мына номадтық текке жалғанады, өте қуатты болады, көкке шығып миғражға көтеріліп осы сияқты қуаттық дәрежеге жетеді. Бұл да бір кезінде мына қожалар, төрелер меңгерді дегенмен де жалпы ол қазақтың өзінің ата дәстүрі. Осы жағында ата жолын меңгеруді, осы жағында осындай
бұның ар жағын терең бір біздің қазір бір бесан жылдық емес, бір 100-200-300 жылдарға қалатындай біз үлгі көрсетуіміз керек. Әлемге де қазір осы атажұғанның есігін ашылуға кедергі болып жатқан біздің елбасымыздан бастап мына ел билеушілер, біздің мазхабшы діншілер, біздің мынау сопылық тұжырын тарихаттамыз деп бірге қанша жақын болғанмен де бұлардың бәрі аруақтан хабар алу, зікір туралы ешқандай өздерінде жоқ болғаннан кейін әр ақылда ақылдың өзінің жетпеген нәрсесінен қорқыныш болады, оған кедергі қоюға тырысады. Мінекей абылайдың тағына біз дәлелдеуге, бұның хақиқатын көрсетуге ата жолының өзінің арасында осы көрінмастық, бір біріміздегі тәкаппарлық, менменшілік, бір жағынан сосын надандық болып жатыр. Қазір көп жағдайда надандықтың осындай оқымайтын тек қана осы ата текте бар тек ерекше бір қасиетке сүйеніп өздерінің мінекей мен қасиеттім деп оқуға құштарлығы жоқ. Сол қасиеттің соңында жүріп өздерін тек қана мен білемін, мен ешкімге бағынбаймын, жұрттың бәрі мен бағыну керек деген сияқты осындай ұғымдарды міне ауылымыздың маңында жүрген алғашқы көп осы аққу сұңқарлардың кесірінен қаншама бүкіл ата жолының жүйесі бұзылды. Мінекей бұны қайтадан қалпына келтіру дің өзі де қазір оңай емес, өйткені халық оларға сеніп қалған. Көпшінде бір пікір бар, кім ақылдың қасында жүрді солар биік болу керек деген. Бұл жерде білім болу керек, ол өзгере береді, өзгере береді. Ол ақыл қазір барлығының басында, ақбұлақтың басында тұр. Сондықтан бұл тағдырды меңгерудің өзі үлкен бір ерекшелігі бар. Сонан кейінгі тағы бір қазір көп сауалдарға кездесіп жатқан мына шындықпен байланысты Құран өніменен батаға жалғанып жатқандар қазір аз ғана. Бұрынғы қазіргі ақылдардың ішінде, әсіресе ер азаматтардың ішінде әлде де Құранның сақталғандар бар. Олар мүмкін бірінші екінші дәреже болу, ал бірақ ол енді төртінші бесінші дәрежеге, яғни немесе жетімді меңгеруге жетуі мүмкін емес. Сондықтан бұлардың бәрін қайтадан тоқтатып тәрбиелеудің өзі де әрине біздерге оңай жұмыс емес. Оны түсіндіру де, ол түсіндірумен түсіне қоятындар да аз. Бәрінде ол енді мына соның бәрі мына ақсылық ақпақ сатпен байланысты болатын. Қазір қағида өзгерген, қамшынды өзінің меңгеру тәсілдері бар екен. Және бізде қазір болып жатқан мына зікір, яғни алланың аясында өмір сүру, орда сондай өмір сүру арқылы ғана осындай сондай дәрежені көтеруге болады. Ол өте нәзік, сондай дәрежеге жеткен біз енді қазір оны айта береміз, бірақ оны түсінетіндер де аз болар. Сонда да болса енді тағы бізге бір хабарлар келіп жатыр. Осындай талаптан ізденіп жатқандар бар. Өздерінше бір бата беріп жатқан дұрыс деп айттым. Енді онымен дұрыс емес, мына батаны тоқтат десем мүмкін ол жаңағы теріс айналып кетер, тастап кетер деген сияқты бір сөздер болып жатыр. Жалпы шындық аталы сөзді айтылмаған, ол аталы сөздің атасы өледі деген бір. Сондықтан бұл шындық айтылу керек. Қандай жағдайдан болсын, онан сен жұртты жалған бата беріп, сен жұртты өзіңнің бір түйсікпен қосып, оның өрісін былғап, өзің күнә жинағаннан көрі ең дұрысы қай нәрсені болсын доғарып, тақуалықпен тазарып, өзің аяныңмен солмен жүруді үйреніп, бұның өзі мына тағдырды тазаруға себеп болады. Екінші жағынан бұның мына өзіңнің қыспақ қаншама нәрселеріңнен арылуға болады. Сонда оның ең дұрысы мұндай жағдайда мына Құранды күнделікті, Құран мен ата жол жазбасын кезек кезек оқып отыру керек. Яғни түс көру қабілетті арттыру керек. Сол арқылы өзіңнің жаның тазартасың, өзіңнің тағдырың тазартасың. Әрі қарай сол арқылы және қуат қосуға да болады. Көбірек адам білімді меңгерген сайын, көбірек өзін өзін тазартудан өткен сайын оның көлеңкелері де тазара береді. Ол көлеңкелерді Алла тағала енді басқа біреулерге ауыстыруға, яғни біз өзіміздің яғни шапағатты маңызға өріс жинап, сол шапағатты өрістен өрсем, сонымен бірге жаңағы дұрыс сөйлей білу, бұның бәрі осы тахуалықтың, осы біздің ата жолының қызметіне, оның ата жолының осы меңгеруге тиісті құлшылығына кіреді. Сондықтан да тек мына бата берген адам керемет, қалған уақытта менің беделім болмайды, я болмаса мен алланың алдында беделім түсіп қалады екен деген осындай бір надандықты доғару керек. Қандай жағдайда Құран аяттарына сәйкес әркім өзінің қауымын,
өзін тазартпайынша, Алла оны тазартушы емес, Алла оған оны тілеген қабыл қылушы емес. Сондықтан әркім өзіне әуелі қалын тазарту керек, әруағын тазарту керек, өзінің тағдырын тазарту керек, сосын күресу керек. Ал енді онан кейін барып, сосын осы жеті атақты тағы тазарғаннан кейін қалай да текті нығайту керек. Ол текті нығайтудың өзінің сынағы болады. Онда мәселен біз көп нәрсені қазір айтыла да бермейді, жазыла да бермейді, әлім оның да уақыты мүмкін келер. Текті нығайтудың өзі ең бірінші осының сынақтарымен енді өтіп жатырмын. Бұдан енді талай ер азаматтар өту керек, бірақ ол ер азаматтардың өтуіне әрине міндетті түрде біздің әйелдеріміздің, осы аққуларымыздың, осы тылсымның құпиясын, жан рух жайларын, жағдайларын қалайды біз қазақ халқының осы түскен аманат мирасын үлгілі түрде іс жүзінде көрсетудің жолына түсу керек. Бұл жерде әрине өте қиын, әркімнің өзінің әйелдерінің кезіндегі өздерінің мына қызғаныш, әртүрлі жас кезіндегі халықтардың бәрі тазарған сайын қайта оралады. Оны қайта қайта меңгеріп отыру, оны қайтадан бойынан өткізіп отыру ол да оңай болмайды. Бұның бәрі жеке-жеке әркім өз сауалдарына жауап беруге болады. Ажалды жағдайда көп жағдайда бұны аян арқылы немесе бір бірімізге осы үйрету арқылы жеткізіп отырғанда дұрыс болады. Сонымен біздерге келген хабар бойынша қазір аққу осы аталымда сұңқарларға үлкен сынақ келіп деп тұр. Жаңағы барлық отбасыларында барлық кімде Құранның үнінен ажырап тұр, сынақ міндетті түрде болады. Әсіресе мына жалған өресіліп жатқан арал дейді, тағы дейді, мақсат әйтеуір көп осы ауылдың қасында жүрген өзінің сенген, өзінің жақын өткен шәкірттердің өзі осындай бір теріс қисық жолға әбілестің қақпанына түсіп қалды. Себебі бұның бәрі айналып келгенде осы әйелдерімізге сенгеннен батаның, батамен жүрем дегеннің кесапаты болды. Яғни әйелдерден қалай бата шықты, соның бәріне біз енді сондай сендік, осының бәрі бір ақиқат деп деп мақсат деген бір жігіттің бір мен өзім сырттан естуім бойынша бір аққу талып құлағанда бірден мөр мөр деп айтып дейді. Сонан бірін бөк соған мөр ашуға мен рұқсат берді деген айтып, ол талып қалдыған эпилепсия қояншық ауру ғой. Сонда ақылмен де ойлану керек қой. Және екінші жағынан бұл енді тақуалықтың жоғары дәрежесі болмаса, сол дәрі пайғамбарлармен кездеспесе, маңдай көзі ашылмаса, енді сондай адамдардың маңдай көзі ашылмаған, я тақуалықтың дәрежесі қалай болса солай жүріп мына жастардың бұл мен мөр ашып жатыр, мен жүрегін ашып жатыр деген бұның бәрі шындық, қуаттарға жалғану. Бұның ар жағында енді оның сұрауы болады. Үлкен бұның жүйке аурулары, әртүрлі аурулар пайда болады. Сондықтан бұған да қазір енді дайындық керек. Бұны енді соған ізденіп, мен аққу боламын, сұңқар боламын дегендердің кінәсі жоқ. Оны алданып өздеріміз осындай жолға түсіріп жатырмыз. Сондықтан бұған да насихат жүргізу керек, үгіт жүргізу керек. Мүмкіндігінше сол мына жалған ағылсыз ашылғандардың бәрін тыйым салуды халыққа үйрету керек. Соны болмайды, онан ешқандай, және олардың бата алып ешқандай адам өзінің тағдырын тазарта алмайды. олардың бәрі керінше бірін бірін былғайды айналып келгенде. Әркім өзі қазіргі көбісі өзінің мына сөз түсіну қабілеті, өзінің тақуалығына, яғни өзінің дәрежесіне қарай шариғатты дұрыс меңгермей, сөздің төмен, ұғымсыз, ақыл төмендердің бәрі сол ақымақтық сөздерді жақсы көреді да, айналайын деп сен мынандай сол сезімге байланысты сөздерді неғады да сондайды іздеп жүреді. Ал анау мынау аруақтардың келетін Құранмен байланысты түсіндерді олар түсінбейді, оны меңгергісі келмейді. Мінекей сондықтан бұл бір жағынан адастыруға да өзі біздің мына сөз бағуды меңгермегеніміздің, біліміміздің төмендігі, халықтың осындай дайын еместігін осыны әбілестер пайдаланып жатыр. Әбілестің ұрпақтары, яғни айтқанда бұны әрі қарай бұл бір жағынан бұның екінші басы бар, кеткенің басы үлкен бір